Өкпе аускультациясы. Кеуденің алдыңғы аймағына аускультация жасау реттілігі. Дәрігер науқастың оң жағына орналасады, оң өкпеден бастап жасайды. Бұғана үсті шұңқырларының симметриялық аймақтарына таңдалады. Аускультация бірінші, екінші, үшінші қабырға аралықтарға, бұғана ортаңғы сызығы бойымен оң және сол бөліктердің симметриялық аймақтарына таңдалады. Кеуденің артқы аймағына аускультация жасау реттілігі. Жауырын үсті аймақтарынан бастаймыз. Жауырын үсті симметриялық аймақтарын екі жақты салыстыра отырып таңдаймыз. Жауырын ортасы аймағына аускультация жасаймыз және соңынан жауырын асты аймақтарына аускультация жасаймыз. Науқас қолдарын түсіреді. Аускультация жауырын сызығы бойымен екі жақты салыстырылып жасалынады. Қалыптыдағы өкпе тынысы.